сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар. Біз бүгін тест центр ұсынған тағы бір нұсқаны талдайтын боламыз. Егер де Google-ға ОБТ ЖСН деп жазсаңыздар, оказывается, тест центр ұсынған тесттерді тегін тапсыруға болады екен. Бүгін маған оқушылар айтты, сол тестті біз бүгін сіздермен тегін тапсырып көретін боламыз. Сонымен бірінші сұрақ. 234-те 90 тори изотобы бета минус түзе отырып ыдыраған болса түзілген элемент изотобы дейді. Бізде жалпы ыдыраудың неше түрі бар? Бізде ыдыраудың үш түрі бар, иә? Альфа ыдырау. Бізде альфа ыдырау кезінде не бөлініп шығады? Гелий бөлініп шығады. Гелий бөлініп шығады 4-те 2. Екінші түрі бета ыдырау. Енді бета ыдырау өз кезегінде екіге бөлінеді. Бета плюс және бета минус болып. Бета плюс кезінде бізде позитрон бөлінеді. Позитрон дегеніміз массасы 0, заряды минус, плюс 1 болады. Ал бета минус кезінде бізде электрон бөлінеді. Электронның массасы жоқ, заряды минус 1. Электрон бөлінеді. Үшінші гамма ыдырау. Гамма ыдырау кезінде бізде жай ғана гамма сәулелер бөлінеді. Гамма сәулелер кезінде ешқандай массада зарядта өзгермейді. Сондықтан да бізде көбіне тестте негізі альфа және бета атырауды береді. Сонымен назар аударсаңыздар, бета атырау кезінде ол бета плюс болсын, бета минус болсын, бізде не өзгермейді? Масса өзгермейді, өйткені массамыз 0. Сондықтан мына жерде масса 234, ал бетаның қандай түрі болса да масса өзгермеу керек. Ал массасы 234-ке тең, ол тек бір ақ вариант, ол А нұсқасы. Түсінікті ма оқушылар? Түсінікті. Жақсы, әрі қарай кеттік. Номер екінші сұрақ. Қосылыстардағы тотығу дәрежесінің артуы бойынша орналасқан қатар дейді. Енді бұл жерде тотығу дәрежесінің артуы бойынша орналасуын анықтау мүлде қиын емес. Ол үшін біз Менделеевтің кестесін ашамыз. Бірінші тұрған борды тауып алып астына қарай түссеңіздер, міне көрдіңіздер ме? Бізде бор 2, о 3 деп тұр. Соның былай астына қарай түссек, бор 2, о 3 деген бізде как раз үшінші топқа сәйкес келіп тұр. Көрдіңіздер ме? R2, о 3 деген бұл үшінші топқа сәйкес келіп тұр. Осыдан шығатын қорытынды, мұндағы бордың тотығу дәрежесі неше деген сөз? Үшке сәйкес келеді деген сөз. Міне көрдіңіздер ме? Топ номер үшке сәйкес келеді деген сөз. Ал егер RO2 десе, ол 4-ке сәйкес келеді. Ал R2O5 десе, 5-ке сәйкес келеді. Осылайша әр элементтің тотығу дәрежесін таба беруге болады есептемей. Сонда мындағы бор 3-ші топқа сәйкес келеді. Сондықтан мынауымыз плюс 3, мынауымыз плюс 4, мынауымыз плюс 5, мынауымыз плюс 6, мынауымыз плюс 7 болады. Сонда бізде Даусыңыз есіме қалды ағай. А болады. Менің даусым естілмей тұр ма не сіздерге? Бол жәнді естілді. Жақсы. Номер үшінші сұрақ. Калий хлориді ерітіндісінің электролизі кезінде анодта түзілетін зат дейді. Енді қараңыздар. Егер бізде ерігіштік кестені ашып түсіндіріп жіберейін. Ерігіштік кестені ашып түсіндірейін. Ерігіштік кестеде міне көрініп тұр ғой сіздерге ерігіштік кесте. Ерігіштік кесте көрініп тұр. Егер бізге ерітіндінің электролизі берілсе, мысалы жаңа есептің шартында калий хлоридінің сулы ерітіндісі берілген. Осының электролизі кезінде анодта десе, значит аниондарға қарау керек деген сөз. Анодта аниондардың өнімдері түзіледі. Аниондар олар міне мыналар. Көрдіңіздер ме? Өзі жазылып тұр, міне мынауымыз біздің аниондар. Ал мынауымыз ол біздің нелер? Катиондар. Анод десе біз значит аниондарға назар аударамыз. Енді қараңыздар, егер бізде анион ретінде хлорид, міне хлорид, бромид, иодид, сульфид болса, осының өздері түзіледі. Өздері түзіледі деген сөздің мағынасы не? Егер мысалы хлорид болатын болса, хлор 2 түзіледі деген сөз, анодта бромид болатын болса, бром 2 түзіледі, иодид болатын болса, иод 2 түзіледі деген сөз, сульфид болатын болса, күкірттің өзі түзіледі деген сөз. Ал қалған жағдайдың бәрінде NO3, фтор, мыналардың барлығында бізде қалған жағдайдың бәрінде анодта только оттегі түзіледі. Осы естеріңде болсын. Сонда бізде калий хлориді болатын болса, анодта хлордың несі түзіледі деген сөз? Хлордың өзі түзіледі деген сөз. Түсінікті ма анодтың ережесі? Народ? Сұрақ бар ма? Ағай. Сұрақ жоқ еді. Дальше төртінші. Аммиактың катализатор қатысынсыз тотығу реакциясы дейді. Аммиак деп отырғанымыз NH3.
Бұл катализаторсыз жанғанда бізде N2 түсіреді және H2O. Теңестіреміз, мында 2 қоямыз, мында 4 қоямыз, мында 6, мында 3 қоямыз. Енді бізге жылдамдықты тап деп тұр. Сонда V бізде есептің шартында не беріп тұр? Оттегі беріп тұр. Оттегі. Оттегінің алдындағы коэффициент неше бізде? 3, ол дәрежесі болып барады. Сонда мына оттегінің концентрациясының орнына нешені қой дейді? 3-ті қой дейді. Сонда 3-тің 3 дәрежесі бізде 27 есе не істейді? Мында қандай белгі тұр? Артады деп тұр. Артады. Реакцияның жылдамдығы А варианты келеді. жоғарылайды деген сөз. Дұрыс айтады. Номер 5-ші сұрақ. Ерітіндінің ортасы pH 7 болатын тұз дейді. 7-ден үлкен болатын. Значит, pH 7-ден үлкен болса оқушылар, pH 7-ден үлкен болса, орта не болу керек деген сөз? Сілтілік деген сөз. Ал сілтілік ортада катион не болу керек? Күшті болу керек. Катион күшті болу керек. Ал анионымыз әлсіз болу керек. Әлсіз болу керек. Ал енді катионның күшті екенін қайдан білеміз? OH пен қиысқан жері ериді деп тұру керек. Немесе аз ериді деп тұрады. Енді бізде бәрінде барий болғандықтан ол барий катионы OH пен қиысқан жерінде ериді деп тұр. Ал енді анионның әлсіз немесе күшті екенін қалай білеміз? Анионлар бізде екіге бөлінеді. Анион бізде екіге бөлінеді. Оттексіз, оттексіз және не? Оттекті. Оттекті. Сендерге түсінікті болу үшін мен мына жерден еріккіштік кестені ашып көрсете салайын. Көрініп тұр ма еріккіштік кесте оқушылар? Yeah, Міне, оттексіздер олар міне фторид, хлорид, бромид, иодид, күкірт сияқты, сульфид сияқты. Бұлардың қасында оттексіз деген оттегі жоқ деген сөз ғой, түсіндіңдер ғой. Бұларды жаттап алу керек. Күшті және әлсіз. Хлорид, бромид және иодид осы үшеуі. Бұлар күштіге жатады. Ал фторид пен сульфид бұлар әлсізге жатады. Ал енді оттектілердің күшті әлсіз екенін қалай білеміз? Оттектілердің күшті және әлсіз екенін. Біз n-ның мәні 2-ге тең немесе үлкен болса күшті, n-ның мәні 2-ден кіші болса әлсіз болады. Оны қалай табамыз? Енді қараңдар. Мысалы ретінде барий SO4-ті алайық. Барий SO4. Жаңа айттық, барийіміз ол күшті. Ал SO4-ті тауып көрейік. SO4-ті еріккіштік кестеге қарасаңдар, міне SO4 деп тұр. 4-тен 2-ні алып тастаймыз. Заряда 2, ал оттектің саны 4. 4-тен 2-ні алып тастасаңдар неше шығады бізде? 2 шығады. Екі. Сонда n-ның мәні 2-ге тең деген сөз. Ал 2-ге тең болса ол не болады? Күшті болады. Әлсіз. Әкшті. 2 n-ның мәні 2 немесе одан да көп сандар шықса күшті болады. Ал 2-ден кішкентай сан болса әлсіз болады. Логика Әлсіз. түсінікті ма? Сесе. Келесі. Барий S. Барий бізде күшті болып қала береді. S. Жаңа айттық қой. Фторид Әлсіз. және сульфид әлсіз деп. Сонда катион күшті, анион әлсіз болса дұрыс жауап не болады деген сөз? Сілтілік болады Барий в S. вариант. В Бар вариант. ес. Еріккіштік кестемен қалай табу керек түсінікті ме оқушылар? Я. Түсінікті. Номер 6-шы сұрақ. Марганец және хром атомдарының нейтрон сандарының қосындысы дейді. Марганецтің массасы 55 реттік нөмірін кім біледі? Ә? Кімде кітап бар? Периодтық кесте кімде бар? А мына жерде бар екен. Қазір тауып аламыз. Массасы 55, ал реттік нөмірі қанша екен марганецтің? 25 екен иә? 25. Сонда 25 протон, 30 нейтрон және 25 не болады? Электрон болады. Дальше келесі хром. Хромның реттік нөмірі 24, ал массасы 55. Екі. 25 протон, 28 Жиырма нейтрон, сегіз нейтрон, 25, жиырма төрт электрон. 24 электрон болады. Дұрыс айтады. Енді мынау екеуінің қосындысын сұрап тұр бізде. Сонда бұл бізде 58-ті береді. Сегіз. Сұрақ бар ма? Жоқ. Ары қарай кеттік. Номері 7. Қараңыздар. Бериллий хлор 2 молекуласының гибридтену типі дейді. Егер бейорганикалық заттар берілсе, гибридтену түрін анықтау өте оп-оңай. Бериллий бізде нешінші топта орналасқан оқушылар? Народ. Екінші топта Бериллий орналасқан. бізде екінші топта орналасқан. Осы естеріңде болсын. Екі. Значит, бұның сыртқы қабатында екі электрон бар деген сөз. Ал енді қараңдар. SP2 деген сөз бізде S-тан біреу, P-дан нешеу қатысады деген сөз? Екеу қатысады. Екеу. Сонда бізде жалпы үш электрон шығады. Ал бізде неше электрон шығу керек? Екі электрон шығу керек. Сонда дұрыс жауап қайсысы болады? Тома. С. Тоғызсы. С. Неге? Өйткені S-тан біреу,
Падан біреу қосындысы нешені береді? Екі электрон бөлігі. Лайфхакпен түсінікті ма қалай табу керектігін? Иә. Түсінікті. Дальше. Все, понял. Рахмет. Все, понял, принял. Дальше. Германий моноксидінің қыздырғанда ыдырайтын заттар. Германий моноксиді деген германий О. Енді бұны сендер мектеп бағдарламасында бұны жаттап алмауларың мүмкін, не түсіретіне, бірақ бұны дұрыс жауап беру өте оңай. Давайте біз кері қарай жүрейік. Қай жауаптар точно бола алмайды? А бола алмайды. Да бола алмайды. Неге А мен Д бола алмайды? Өйткені ода сутек. Дұрыс айтады, өйткені реакцияға дейімізде мүлде сутек жоқ, ал реакциядан кейін сутек пайда бола алмайды. Сондықтан да точно жауабы Д жауабы атпады. Солай емес па? Енді Д жауабына назар аударайық. Германий моноксиді дейді және оттегі дейді. Өздерің жақсы білесіңдер, реакция нәтижесінде қайтадан сол зат не істемейді? Орын алмайды. Түзілмейді, яғни қайтадан ол зат түзілмейді. Сондықтан дұрыс жауап только не болады? Германий диоксиді болады. Яғни германий моноксидін қыздырғанда германий диоксиді және оттегі газ түзіледі екен, иә міне. Қайтып келмейді да. Иә. Сұрақ бар ма? Болды. Сұрақ жоқ. Сұрақ жоқ. Дальше. Әрі қарай кеттік. Бізде мына жерде реакция тең емес да вроде. А германий моноксид және не емес қой, мында өтірік жазып отырмын ғой мен. Германий оттек қой да мында. Мен оттек жазып қойыппын ғой, германий және германий диоксиді ғой, бәсе теңеспей жатыр, неғып теңеспейді деп қоямын. Енді вроде дұрыс. Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ. Дальше кеттік. Келесі. Бесінші топ. Значит, мында 5-ші топ деген сөз, төбесіндегілердің қосындысы нешені беру керек бізде? 5-ті беру керек. 5-ті беру керек. А вариант келеді. Дальше. Оны оңай ғой. Сол ғой, оңай детский нұсқа ғой. Бұл енді тегін ғой. Келесі. Күкірттің диспропорциялану реакциясы дейді. Оқушылар, күкірт диспропорциялану реакциясына олар сілтілермен реакцияға түседі. Кез келген галогендер болсын, бейметалдар, олар диспропорциялану реакциясына сілтілермен түседі. Сонда біз күкірт, мынау А жауабы бола алмайды, өйткені бізге күкірт қатысу керек. Сонда күкірт қатысатын бізде неше реакция бар екен? Үш реакция бар екен. Сонда диспропорциялану именно сілтіге қосу. Сонда сілтіміз қайсысы біздің? С варианты. Енді диспропорциялану деген вообще не ол? Жазып көрсете салайын. Калий OH қосу күкірт, нәтижесінде калий 2SO3 қосу калий 2S қосу H2O түзіледі. Диспропорциялану реакциясы кезінде элемент реакцияға дейін бір тотығу дәрежесі болады, реакциядан кейін екі тотығу дәрежесіне айналады. Көрдіңіздер ма, күкірт 0-ден плюс 4-ке және минус 2-ге ауысып кетеді. Диспропорциялану деген D деген грекше 2 деген ғой, реакцияға дейін біреу, реакциядан кейін екі тотығу дәрежесіне ие болады. Түсінді ма? Иә, иә. Дальше кеттік, онда түсінікті болса. Номері 11. S8 циклдік молекулаларына тұратын кристалдық күкірттің түсі дейді. Оқушылар, егер де ОБТ-дан сендер 40 плюс жинағыларын келсе, даже ертең қаңтардың ОБТ-сында. Келесі элементтердің аллотропиялық өзгерістер туралы ақпаратты жатқа білулерің керек. Бірінші, бұл көміртек. Көміртек ең аллотропиялық түр өзгеріс түсетін элемент. Мысалы, көміртектің алмаз, графит, фуллерен, көміртектің ана түкше сияқты түр өзгерістері бар. Карбин, бұлардың барлығының физикалық қасиеттерін, түсі қандай, геометриясы қандай, пішіні қандай, бұның бәрін жатқа білулерің керек. Ол өйткені ОБТ-да кездеседі. Екінші элемент аллотропиялық түр өзгерістері туралы келетін, ол фосфор. Яғни фосфордың ақ фосфор, қызыл фосфор, қара фосфор, осылардың бір-бірінің ерекшелігі қандай, кристалдық торлары қандай, қайсының белсенділігі қандай, бәрін жатқа білулерің керек. Таблицасын сызып, оның бәрі кітапта бар. Оны айдан іздеудің қажеті жоқ, иә. Үшінші элемент ол күкірт. Күкірттің моноклинді сияқты, иә, ромбтық күкірт деген сияқты күкірттің нелері бар, аллотропиялық түр өзгерістері. Бұның барлығын жатқа білулерің керек оқушылар. Жаңылмасам, точно айта алмаймын, енді 9-да ма болу керек. Төртінші точно 8-ші сыныптың кітабында оттектің аллотропиялық түр өзгерісі бар. Оттектің өздерін жақсы білетін екі аллотропиялық түр өзгерісі бар. Бірінші молекулалық оттек, екінші озон, иә, озон қабаты дегенде естулерің бар шығар.
Осы иә иә ағымның ерекшелігі неде? Осы туралы әрине бәрін жатқа білулерің қажет. Сонымен циклдік молекулалардан тұратын кристалдық күкірттің түсі әрине сары. сары Иә, егер де үйде былай жылқы не асырайтын болсаңдар, бірақ не мақсатта екенін білмеймін, бірақ жылқы асырайтын нелердің үйінде обычно сары күкірт болады. Бірақ оны неге қолданады, мен түсінсем бұйырмасын. Дальше. 12. Калий гексацианоферат қосылысындағы кешен түзуші элемент пен оның тотығу дәрежесі дейді. Әрине, кешен түзуші элемент, міне оны обычно анионды болса, оны соңына жазады. Феррат деген ол не? Темір деген сөз. Ал темірдің тотығу дәрежесі мында қанша деп жазылып тұр оқушылар? Екі. Екі деп жазылып тұр. Сонда дұрыс жауап не болады? Ферм плюс екі со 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 Дальше, 13-ші сұрақ. C4H8 бутендегі қос байланыстың орналасуына қарай изомерлердің саны дейді. Енді қараңыздар, изомерлер дегеніміз мынау бутен, иә? Бутен мынау бір, және бутен мынау не істеуге болады? Қорқыныштып кетті оны. Бутен екі жазылады. Сонда мынауымыз бутен бір болады, және бутен екі болады. Бутен екі болады. Сонда қараңдар, C4H8-ге сәйкес келетін неше изомер бар екен? Екі екі изомер бар екен. Және құрметті оқушылар, егер де сендер органикалық химия бум-бум болатын болса, яғни органикалық химиядан қиналатын болсаңдар, қазір мен сендерге бір программа көрсетейін, сол программа тегін жүктеп алып, сонымен жұмыс жасап үйреніңдер. Көрініп тұр ма сендер? WhatsApp-қа жібересіз ба? Жоқ, Группаға? WhatsApp-қа сыймайды ғой. Telegram-ға жібересіз. Все. Иә, жібересіз ба көрініп тұр ссылка? программа. Telegram. Көрініп тұр ма программа? Иә, көрініп тұр. Міне мынау жаңағы HimSketch деген программа. HimSketch деген программаға жаңағы нелерді сала беруге болады. Мысалы, міне мынау жаңағы бутеніміз. Сөйтесіздер де, міне мынаны Ctrl Shift I-ды бассаңыздар аты шығады. Міне көрдіңіздер ма? Бутен бір. Ну сәл не атайды? Латын әріптерімен атайды, бірақ қиын ештеңесі жоқ. Дәл соны салайық, мысалы тағы біреуін салайық. Міне мында не болады? Мына жерге қойсақ, бутен уже не болады, екі болады. Осылайша любой органикалық қосылыстарды атап, оның үйренсеңдер болады. Мында любой күрделі қосылыс, міне бутен екі, и міне қандай оның несінде көрсетеді, цис түрі ма, транс түрі ма, бәрі. Не только бұл жерде несін формуласын, мысалы мынау қандай қосылыс, кім біледі? Народ. Этен. Ну, этан, иә, этан. Мынау этан. Қазір ашып көрсетейін, бір минут. Мынау біздің этан. Этанның сендер мысалы 3D формулаларында қарасаңдар болады. Яғни кеңістікте қалай орналасады, міне. Олардың неше түрлі формулалары бар, кеңістікте айналдырып, міне неше түрлі формулаларын көрсеңдер болады, міне. Мынау этан, міне мынау молекула қаяқта жаңа, міне. Формулалар. Қандай формуланы көргілерің келеді, барлық формуласын көре бересіңдер болады. Міне мынау этандікі. Любой шарик формуласын көру, міне 3D-сін көргілерің келе ма, міне мынау 3D формуласы. Түсінікті? Осы программамен жұмыс жасап, любой органикалық қосылыстардың атауларын бәрін үйреніп алсаңдар болады. Ешқандай қиын ештеңесі жоқ. Давайте біз әрі қарай тестке көрсек. Әрі қарай номер 14-ші сұрақ. Фенолдың формуласы дейді. Фенол бұл C6H5 не? OH, иә? C6H5 OH. Мынауымыз біздің нитробензол. Д жауабында бұл C6H6 не ол? Бензолдың өзі. Солай емес пе? 15-ші сұрақ. Өзгерісіндегі А заты дейді. Давайте өзгерісінде А заты не екенін көрейік. Сендерге оқушылар сұрақ көріп тұр ғой да? 15-ші сұрақ. Көрініп тұр. Былай дейді. Бізде бензол. Бензолдың формуласы C6H6. Одан А затын ал дейді. Және одан анилинді ал дейді. Анилин деген C6H5NH2. Бірінші А вариантында бізде циклогексан дейді. Циклогексан C6H12. Екінші хлор бензол дейді. C6H5Хлор. Одан кейін бензой қышқылы C6H5COOH. Одан кейін C6H5NO2. NO2. Назар аударсаңдар, бізде C6H5 болып қалу керек, е? Өйткені, скорее всего, C6. Мынау А варианты атпағай сразу. Өйткені құрамы мынаған да мынаған да қатты ұқсамайды.
бізде қайсысы дұрыс жауап? А қайсысы болуы мүмкін? Д. Ең последний. Д болады. Дұрыс айтасыңдар. Өйткені көрдіңдер ма? Бастапқы міне үш бөлігі не болып тұр? Бірдей болып тұр. Солай емес пе? Сонда тек қана оттекті біз неге ауыстыруымыз керек? Сутекке. Сутекке ауыстыруымыз керек. Дұрыс айтады. С6H5NO2 қосу бізде 3H2 нәтижесінде С6H5NH2 қосу 2H2O деген. Бұны естеріңде болсын. Зенин реакциясы деп айтады. Зенин реакциясы. Именной реакция. Реакциясы. Бұны жатқа білулерің қажет. Дұрыс жауап әрине сонда не болады? Д Да. нұсқасы. 16-шы сұрақ. Сополимерлену реакциясы нәтижесінде түзіледі дейді. Оқушылар, полимерлену деген сөз өзіне өзін N рет қосуды айтады. Сендерге түсінікті болу үшін мен полимерленудің түрлерін көрсетіп кетейін. Полимерленудің түрлері екіге бөлінеді негізі. Полимерлену және бізде поликонденсация деп. Енді полимерлену реакциясы өз кезегінде екіге бөлінеді. Полимерлену реакциясы. Полимерлену реакциясы. Ол екіге бөлінеді. Бірінші аддитивті полимерлену. Екінші сополимерлену. Қазір түсіндіріп беремін, сосын өздерің жауап таңдап көріңдер. Сополимерлену. Аддитивті полимерлену деген ол өзіне өзін N рет қосу. Мысалы, C2H4 оған өзін N рет қосамыз дағыны C2H4 бұл N рет қайталанады N деген. Енді C2H4-ті біз этен деп айтамыз. Немесе оның алдына басқаша оның дәстүрлі атауы этилен деп айтамыз. Енді мынау этилен, ал мынау полимер. Сондықтан біз мынаны не деп айтамыз? Полиэтилен деп айтамыз. Түсінікті ғой? Яғни бір элементтен N рет қосып, соның көбін алсақ, полиін алсақ. Бұл аддитивті полимерлену деп атайды. Аддитивті деген addition, яғни өзіне өзін қосу деген сөз ғой. Не деп ағылшын тілінен, иә? Сол полимерлену деген, яғни мында да өз бұнда айырмашылық. Екі затты бір-біріне қосамыз. Мысалы, пропиленге қосамыз. CH3 CH давайте мында CH3 мында H деп қояйық. Осыған қосамыз H2 C қос байланыс CH2. Мында айырмашылық көрдіңдер ма? Мында бір ғана реагент өзіне өзін N рет қоссақ, ал мында неше реагент қатысады деген сөз? Екі реагент қатысады. Түсінікті ғой? Сонда қараңдар, мысалы хлорпрен ол бір реагент. Бұлатпадай, бізде сол полимерленуде неше реагент болу керек? Екі реагент болу керек. Полистирол. Просто көрінеді ма? Мында этилен, полиэтилен деген сияқты. Бұл да сондықтан аддитивті полимерлігіне жатады. Мынау бутаден деген бір қосылыс, стирол деген екінші қосылыс. Сонда дұрыс жауап қайсысы болады бізде? С варианты. С болады. Неге? Өйткені ол екі түрлі заттың несіне шығып тұр? Қосындысына шығып тұр. Қосылысына. Сұрақ бар ма? Оқушылар? Джо-джо. Сұрақ? Жоқ. Түсінікті ғой. Жақсы. Тағы бір минут мен неғып жіберейін, жауап беріп жіберейін. Келесі номері 17-ші сұрақ. Былай дейді. C2H4 қосу H2O, C2H5 OH3-ге тепе-теңдікте этанолдың айырылу бағытына ығыстыратын реакция. Бізде мынандай реакция беріп қойған. Сендерге түсіндіріп қояйын. C2H4 қосу H2O нәтижесінде C2H5OH. Енді мында дельта H арқылы берсе сендер шатастыру үшін. Егер дельта H кіші 0-ден болса, Q-дың мәні плюс болады деген сөз. Ал дельта H-тың мәні 0-ден үлкен болса, Q-дың мәні теріс болады деген сөз. Түсінікті ғой. Сонда бірінші температура, екінші қысым, үшінші концентрация деп жазып аламыз. Температура дегенде біз Q-ға қараймыз, иә? Значит, мында температура жоғары, мында төмен. Қысым десе біз газдарды санаймыз. Мында газдардың саны 2, мында газдардың саны 1, мында қысым төмен, мында қысым жоғары. Өйткені газдар көп. Сондықтан да біз енді қайқа қарай ығыстыр дейді, этанолдың айырылу. Яғни солға қарай ығыстыр дейді. Өйткені солға қарай реакция жүрсе этанол айырылады ғой. Сондықтан сол жағын сызып тастаймыз. Сонда біз температураны көтеруіміз керек міне. Қысымды не істеуіміз керек? Төмендетуіміз керек. Немесе
С2 H4-тің концентрациясын төмендетуіміз керек, өйткені біз онсыз пысадық. Судыкін төмендетуіміз керек, онсыз пысадық. Ал С2 H5 OH-тың концентрациясын көтеруіміз керек. Міне мынау бізде дұрыс жауаптардың кілті. Қайдан шыққаны түсінікті ме оқушылар? Сонда бірінші вариантты қарайық. Температураны төмендету дейді. Ал бізде температураны не істеу керек? Көтеру керек. Сыз тастаймыз, келмейді. Екінші қысымды төмендету дейді. А қысымды арттыру дейді. Бұл да келмейді, өйткені бізде қысымды төмендету керек. Этилен концентрациясын төмендету. Міне этиленнің концентрациясын төмендету келеді. Сонда дұрыс жауап С болады. Сұрақ бар ма лайфхакпен қалай тапқанымыз? Народ. Яғни обычно мектепте дәстүрлі әдіспен тепе-теңдік оңға қарай, мысалы температураны көтергенде экзотермиялық реакция бағытына қарай ығысады деп сөйтіп жаттатады обычно. Олай жаттаған нәрсеңді бір жаманды керек кезінде ұмытып қаласың. Ал егер осылай лайфхакпен бір түсініп алсаң, лайфхакпен любой уақытта тауып ала бересің. Дальше 18. Не дейді? Әрекет етуші массалар саны бойынша кері реакция жылдамдығы дейді. Кері реакция десе біз нелерді аламыз? Өнімдерді аламыз, иә, өнімдер. Сонда жылдамдықты табатын болсақ, кері реакцияның жылдамдығын табатын болсақ, олымыз не? CH4 көбейту H2O көбейту не болады? К болады, иә? Бұл дегеніміз жылдамдық константасы. Бұл әрине бізде қай жауапта тұр? Д жауабында тұр екен. 19-шы сұрақ. 19-шы сұрақ дәл сол, бірақ оң реакция дейді. Енді оң, яғни тура реакция десе, біз қайсысын аламыз? Өнімдерді аламыз, реагенттерді аламыз. Сонда В тура тең не болады? СО көбейту H2, бірақ сутектің алдында 3 деген коэффициент тұр, ол 3 дәрежесі болады, а көбейту К болады. Сонда бұл да жауабында тұр. Ну, вообще детский ғой сұрақтар. Дальше 20-шы сұрақ. Аргенту мен ош ерітіндісінің электролизі кезінде анодта дейді. Анод дегеннің заряды не болу керек? Теріс болу керек. Ал мұндағы күмістің зарядтары бізде оң. Сондықтан да точно отпадает А және Д вариант. Келесі енді оттектің алдында коэффициентті қалай анықтаймыз? Ол үшін катодтағы күміске қараймыз. Күмістің заряды плюс 1, ал оттектің заряды минус 2. Солай емес па? Минус 2-ні 2-ге көбейтсек 4 шығады, ал күмістікі 1. Сондықтан да күмістің алдына неше қоямыз? 4. Ал оттектің алдында ештеңе қойылмайды. Сондықтан дұрыс жауап Б болады. 21-ші сұрақ. 10% қоспасы бар. 355,55 не дейді? Кальций карбидінен практикалық шығымы 70% алынатын ацетальдегидтің мөлшері дейді. Бізде сонымен 100-ден азайтамыз 10-ды. Сонда 90% шығады. 90% бұл таза зат дегенді білдіреді бізде. Сонда масса кальций карбидін тауып аламыз. Таза заттың. Сонда 355,5-ті көбейтеміз нешеге? 90-ға. Таза зат 90 ғой сонда. 90-ды оқушылар сендерге көрініп тұр ма мен жазып жатқаным? Я я ғой көрініп тұр. Сонда бізде 320 шығады екен, 320. Әрі қарай кальций карбиді стрелка ацетальдегид. Ацетальдегид деген бұл С2H4 не? О. Органикада көміртектің сандары тең болу керек. Мында екеу, мында екеу, реакциямыз тең. Мынауымыз 320, мынауымыз X1. Мынауымыз 64 мр, мында 1 деп зат мөлшерін алдына коэффициент қойсаңыз. Сонда X1 тапсаңыздар 5 моль шығады. 5 моль. Әрі қарай мынауымыз енді 5 мольға тең. Енді 5 моль бізде шығымымыз неше пайыз? 70%. Шығымды ойша 70-ті ойша 100-ге бөлеміз, сонда 0,7 шығады. Сол 5-ті 0,7-ге көбейте саласыңдар болды. Сонда 3-те 5 шығады. Осылай лайфхакпен шығара саласыңдар. Ешқандай реакция теңдеуін ештеңесін жазбайық. Сұрақ бар ма, народ? Егер мындай әдіс, иә, бірінші рет көріп тұрсаңдар, мындай жазбаған нені уайымдамай ақ қойыңдар. Біз ертең неде химия оңай курсында бізге А деңгейінің тақырыбын өтіп болдық қой, енді Б деңгейінің тақырыптарында бұлардың бәрін қарастырамыз. Дальше құрамында 20% қоспасы бар 100 грамм гематитті алюминий тотықсыздандырғанда 388 килоджоуль жылу бөлінсе реакцияның жылу эффектісі дейді. Сонымен 100 грамм, ну, 100%-дан азайтамыз нені? 20%. Сонда 80% шығады.
Сонда масса ферум екі ошты тауып аламыз. Масса ферум екі ошты тауып аламыз. Сонда біз не істейміз? 100-ді көбейтеміз 0,8-ге. Сонда 80 грамм шығады. Ары қарай ферум екі ош стрелка не болады? Q жылу. 80 грамм жанғанда қанша жылу бөлініпті бізде? 380-8. Ал бізде ферум екі оштың эмері 160, мында x. Сонда x тапсаңдар 761-де 6 шығады. Жауап бай болады. 23. 10% қоспасы бар. 200 грамм кремнеземді магний оксидімен қосып қыздырғанда сүретін силикаттың массасы. Бұл пропорция арналған есебе. Бірінші жаңағыдай ғой, үшін 100%-дан азайтамыз нені? 10%-ды. Бұны енді ойша да есептеуге болады ғой, енді ұбытыда бүйтіп азайтып отпайсыңдар ғой. Кремнезем деген силициум 12, 90, біз 200-ді көбейтеміз неге? 0,9-ға, сонда 180 шығады. Сонда силициум 12 стрелка не болады? Магний, силициум 3. Мынауымыз біздің 180, мынауымыз X. Мынауымыз 60, мынаның емері 100. Мынау 60, 100 қақтан шығып атқан түсіндіңдер ғой, е? Бізде сонда 300 шығады. Өйткен 180 мен 60 3-ке қырқарады, 3-ті 100-ге өлсеңдер 300 шығады. Тоже детский есеп. Дальше номері 20. 4. Былай дейді. Массасы 15 грамм белгісіз органикалық заты жанғанда 16,8 литр қап жағдайда көміршіл газы және 18 грамм су түзілтпейді. Азаты буынның гелий бойынша тығыздығы 15 дейді. Значит, бізге гелий бойынша тығыздығы берілсе, азатының біз эмерін тауып аламыз. Азатының эмері сонда 15-ті гелийдің эмеріне көбейтеміз. Сонда 60 шығады. Просто жауаптардың ішінен қайсының эмері 60, соны таңдай саласыңдар бұл. Түсіндер ма? Бір жақсы қасиеттерің вообще сұрақ жоқ екенсіңдерде, иә? Дальше. Мыс 2 нитратын ерітіндісін электролизге ұшыратқанда 3-те 36 литр газ түзілдейді. Өнім шығымы 80% болса, электролизге ұшыраған тұз массасы дейді. Бізде мыс 2 нитратын электролизге ұшыратқан. Бұл әрине, егер NO3 болса, анодта қандай газ бөлінеді? Оттек газы бөлінеді. Ал оттегі бізде неше валент? 2. 2-ні 2-ге көбейтсек неше шығады? 4 шығады. Ал мыс 2 валентті. Теңдіктің оң жағы да 4 болу үшін алдына неше қойып қоямыз? 2 қойып қоямыз. Теңестіру түсінікті деген ойдамын. Мынауымыз біздің қанша? 3-те 36, мынауымыз x1. Мынауымыз 2 көбейту 188, а мында 22-де 4. Осы жерден x1 тапсақ, 2 көбейту 188, көбейту 3-те 36, бөлу 22-де 4. Сонда 56-да 4 шығады. Енді 56-да 4. Енді назар аударыңыздар, бізде шығым 80%, ойша оны нешеге бөлеміз? 100-ге бөлеміз, сонда 0,8. Қараңыздар, егер мынау теңдік тұрған ау стрелка, егер стрелканың x оң жағында тұрса, оң жағында тұрса, мынау 80%-ды ойша 100-ге бөлесіңдер де шыққан саны 0,8-ге көбейтесіңдер. Ал егер x сол жағында тұрса, сол жағында тұрса, ол кезде бөлесіңдер. 26-та 4-ті бөлеміз 0,8-ге. Сонда 70-те 5 шығады. Дұрыс жауабымыз сонда қай нұсқа болады екен? А нұсқасы болады. Сонда біз алғашқы 25 сұрақты аяқтадық. Номер 26 сұрақ контекст. Былай дейді. Карбонил қосылыстар, оқушылар, давай тез-тез оқып шығыңдар. Карбонил қосылыстар, альдегидтер мен кетондар дейді. Қатты және сұйық заттар. Альдегид пен кетондарды алу жолында ұқсастықтар бар және әрқайсысының өзіне тән айырмашылықтары да бар дейді. Спирттерін тотықтыру арқылы алуға болады. Біріншілік спиртті тотықтырса альдегид түзіледі дейді. Түзілген альдегид әрі қарай тотығып карбон қышқылына айналуы мүмкін дейді. Екіншілік спирттерді тотықтырып кетон алуға болады дейді. Түзілген кетон әрі қарай тотықпайды дейді. Альдегид пен кетондар көптеген химиялық реакцияға белсенді қатысады. Бұл карбонил тобындағы қос байланыстың біреуі сигма байланыс, ал екінші пи байланыс болғандықтан электрон тығыздығы көміртек атына оттек атына қарай ығысып поляризацияланғаннан болады дейді. Сондықтан химиялық реакция кезінде карбонил тобы жоғары белсенділік көрсетеді. Олар қосып алу, алмасу, тотығу полимерлеу реакциясына қатысады дейді. Тотығу арқылы пропанонды алуға болатын органикалық зат. Енді егер мұқият назар аударсаңыздар, біз айттық жаңа. Пропанол 2 ма? Иә, кетондар екіншілік спирттен алынады деп айтты иә жаңа. Сондықтан да пропанол 2 болады. 27 сұрақ. Этанол, ацетальдегид, формальдегид, ацетон, бензол органикалық заттар ішінде күміс айна реакциясына. Естеріңізде болсын, мектеп бағдарламасында күміс айна реакциясына құрамында альдегидтік топ бар қосылыстар, яғни альдегидтер және
құмырсқа қышқылы түседі. Карбон қышқылдарының ішінде торка құмырсқа қышқыл. Сондықтан дұрыс жауап С болады. Неге? Формальдегид пен ацетальдегид ғана күмсайна реакциясына түседі. Қалғандары түспейді бұл қатарда. Номері 28. Енді қараңыздар, С2H4-ке суды қоссақ, әрине С2H5OH шығады. Енді С2H5OH-тан А затынан Б затын алған, Б заты күмсайна реакциясына түседі. Значит, ол альдегид болу керек. Ол CH3CHO болады. Әрі қарай күмсайна реакциясына түскенде альдегид карбон қышқылына айналады. Сонда дұрыс жауап әрине А нұсқасы болады. Көрінде ма? Қиын. Мына нұсқа ешқандай қиын ештеңесі жоқ, иә? Мынадай есеп берілсе, бізде мында ненің үлесі берілген? Көміртектің үлесі берілген. Көміртек 66-ты 67-ні бөлеміз 12-ге, 11-де 11-ді бөлеміз 1-ге, 22-де 2-ні бөлеміз 16-ға. Әрбір элементтің салыстырмалы атомдық массасына бөліп жатырмыз. Мында 5-де 55 шығады шамалмасам, мында 11-де 11 шығады, мында 22-де 22-ні бөлеміз 16-ға, сонда 1-де 39 шығады. Мынау 3 санды ішіндегі ең кішкентайына бөлеміз. Яғни бөлеміз 5-де 55-ті бөлеміз 1-де 39-ға. 11-де 11-ді бөлеміз 1-де 39-ға. 1-де 39-ды бөлеміз 1-де 39-ға. Сонда мында 4 шығады, 8 және 1 шығады. Дұрыс жауап сонда C4H8O1 болды. Сұрақ бар ма? Бұл есептер шығару химиясының ақылы каналда чек-лист бар ғой. Соның ішінде формула табуға арналған есептер деген бар. Соның ішін қарасаңыздар, бұл шығарылу жолы көрсетілген. Номер 30-шы сұрақ. Массасы 2-де 64 грамм альдегид күмсайна реакциясына қатысып, нәтижесінде 12-де 96 грамм тұнба түзілді дейді. Енді 2-де 64 грамм альдегид А деп қоя салайық оны. Күмсайна реакциясына түскенде әрине бізде 2 күміс тұнбаға түседі. Бұл тұнбаның массасы 12-де 96. Ал мынауымыз X, оның малярлық массасын білмейміз ғой, мында 2 көбейту 108. Осы жерден X тапсаңыздар 44. Массасы 44 болатын қосылысты табамыз мына жерде. Малярлық массасы 44 болады. Ну, бұл жауап Д болады. Қалғандардың ешқайсысы малярлық массасы 44 болмайды. А, мынаның да малярлық массасы 44 болады. Әділеттік үшін айтып кетейік, мынанікі да. Бірақ біз оны алмаймыз, өйткені бізде ол альдегид болу керек. Ал мынау бізде жай эфир. Сұрақ бар ма? Народ? Давай. Түсінікті. Біз сонымен алғашқы 30 сұрақты аяқтадық. Қазір 10 минут үзіліс, демалып алыңыздар. Сосын 31-ден 40-қа дейінгі сұрақтарда жауап беретін боламыз.